Мектеп өмірге үйретеді. Алматыдағы нөмір 19-шы білім беру ордасында осындай шара өтті. Білім сапасы өз алдына, баланың бойындағы игі қасиеттерді ояту басты мақсат, дейді ұстаздар. Мектептегі бір тұтас тәрбие бағдарламасы балалардың бойына адами құндылықтарды сіңіруге бағытталған. Сондықтан шараға оқушылар ғана емес, үздік мұғалімдер де қатысты. Жеткіншектер ата-аналарын арнап мерекелік ән шырқап өлеңдерін оқыды. Өз қолдарымен жасаған бұйымдармен таныстырды. Бұл білім ошағы Алматыдағы орталық музеймен бірігіп, оқушылардың ұлттық құндылықтармен сусындап өсуіне ұйытқы болатын түрлі шаралар ұйымдастырып келеді. Қосымша білім беруді жақсы дамытып жатырмыз. Ол қосымша білім беру біздегі қосымша білім педагогтарының үйірмелер арқылы жүзеге асырып жатыр. Одан кейін бізде еңбек сабағы мына ұлттық құндылықтарға бағытталған бағытта жұмыс жасап жатыр. Және де қосымша білім беру бізде жаңағы Эстония, Финляндия мемлекеттерінен алып келген музей күні тақырыбында біз қосымша білім беріп жатырмыз.